жемқорлықты қалай жеңуге болады, немесе гидраның басын кесудің қажеті бар ма? Әрбір кесілген гидра басының орнына жаңалары өсетінін бәрі біледі. Мұндай жағдайда жемқор шенеуніктерді түрмеге жапқаны мен орындарында басқалар пайда болады. Теледидардан парақорды ұстаған естісеңіз, біріншіден өзіңізден сұраңыз. Оның орнына келген адам жемқорлықты жалғастыра алмау үшін не істелді? Өйткені сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес өзара кландардың қақтығысына айналатыны ешкімге құпия емес. Бұл нанай балаларының жекпе-жегіне айналмау үшін бір адам өз-өзімен күресетін кезде бұл азаматтық қоғамның қатаң бақылауын қажет етеді. Бірақ шындықты айтайық, біздің азаматтық қоғам әлсіз. Президент Қасым Жомарт Тоқаев өзінің жолдауында айтқан еді. Азаматтық қоғамды қолдау керек. Сондай-ақ маңызды ұлттық міндеттерді шешу үшін азаматтық қоғамның мүмкіндіктерін кеңінен пайдалану керек. Бұл тағы бір сұраққа алып келеді. Сыбайлас жемқорлықты азайту үшін нақты не істей аласыз? Белсенді, білімді және ағартушы болу керек. Әлеуметтік мәселелерге көзіңізді жұмып қарамаңыз. Үкіметтің күші елді дамыған мемлекетке айналдыру үшін жеткіліксіз. 50%-ын қоғам жасау керек. Белсендік азаматтық позиция адамға тулғаннан берілмейді. Бұл ең алдымен таңдау.